Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Баламалы менеджменттен дәрісімізді бастаймыз. Сіздермен бірге мен аға оқытушы Төлеев Айгүл Жамақұлқызы. Бүгінгі дәрісіміз менеджер және оның сипаттамасы. Дәрісте қарастырылатын келесі сұрақтарымыз. Менеджмент және көшбасшылық, көшбасшылықның тұлғалық мәселелері, көшбасшылық стильдерін түсіну, белгілі бір көшбасшылық стильге артықшылық беру жағдайлары. Көшбасшы адамның жеке басында біршама сапалық ерекшеліктер, атап айтқанда инициативалығы мен белсенділігі жоғары, ұйымдастыру қызметінде тәжірибесі мен дағдысы бар, топ ісіне мүдделі адамдарға үйір, әрі өзінің мінез-құлқы мен үлгі-өнеге көрсете білетін беделді адам болуы қажет. Әдетте бейресми топтарда ұжым мүшелері арасында беделі бар, іске қабілеті бар адамдар көшбасшылық етеді. Көшбасшының негізгі қызметі топтың мақсатына жетуге жәрдемдесу, оны әрі нығайта түсу. Ол сарапшы ретінде қызмет етеді, топ ішінде қарым-қатынастарды реттеп отырады. Топ қызметінде көшбасшы ұғымына сипаттама бергенде әлеуметтік психологияда мынадай жағдайлар қарастырылады. Көшбасшы қызметтің орнына ресми түрде ешкім ұсынбайды. Ол басшылық позицияны топтың ашық немесе жабық келісімдерімен атқарылады. Топ қабылдаған нормалар мен құнды бағдарламалар жүйесі көшбасшының қолдауымен жүзеге асырылады. Топ өміріндегі арнайы біршама мәнді жағдайларда көшбасшы тиісті рөл атқарып отырады. Көшбасшылық және менеджерді келесі кестеде сіздермен бірге талдап өтейік. Менеджмент және көшбасшылық. Менеджментте бағынушылар ресми алдын ала жазылған тапсырмаларды орындайды. Ал көшбасшылықта бір жақты топ мүшелерінің қарым-қатынасы мен іс-әрекеттеріне ықпал ету процесі жүреді. Менеджментте басқарушы тапсырылған міндеттерді мен қызметтерді жасаса, ал көшбасшылықта көшбасшы адамдарды ертуді өз мүмкіндігінің күшімен орындайтын болады. Менеджментте ықпал құрылым шеңберінде шектелсе, ал көшбасшылықта ықпал ешқандай шеңбермен шектелмейтін болады. Көшбасшылық стилі бұл адамдармен жұмыс істеуде қолданылатын іс-әрекеттерінің жүйесі болып саналады. Көшбасшылық стилінің үш түрі бар: автократтық, демократтық және либералдық стиль. Авторитарлық стильде максимум бақылау, минимум еркіндік қағидасына негізделген. Бұл жерде басшы нақты нұсқаулар бергенде мақсаттарды мүмкіндікше дәл қояды, мәселені шешу әдісін және оны жүзеге асыру мерзімдерін таңдайды. Басшылық бір адамның қолында болады. Өкілеттіліктерін басқа адамдарға басшы бермейді. Автократтық стильдің артықшылықтарына тоқталатын болсақ, бұл жерде тәртіптің жоғары деңгейі, іс-әрекеттің ашықтығы болады. Ал кемшілік тұсы бұл бастамалардың болмауы, кадрлардың көп ауысуы, тұрақсыздығы, яғни ұжымдағы стресс деңгейін артуы, өзін өзі дамыту мүмкіндігі болмайды автократтық стильде. Ал демократтық стильде максимум бақылау, максимум еркіндік болады. Көшбасшы бағыншыларға идеяларды айтуға мүмкіндік береді және олардың пікірлерін әрдайым тыңдап отырады. Жоғары деңгейде командалық жұмыс, сонымен қатар қызметкерлердің әлеуетін барынша арттыру. Орындалған тапсырмалардың сапасы жоғары болғанмен орындалу жылдамдығы төмендеуі мүмкін бұл стиль кезінде. Қызметкерлердің жұмыстарының қанағаттануы жоғары дегенмен басшыға арнайы талаптар қойылу керек. Ол барлық нәтижелерді бақылауға, жауапкершілікке жеткілікті білікті болуы қажет болып саналады. Демократтық стильдің артықшылығы еңбекке деген жоғары мотивация, кадрлардың тұрақтылығы, жаңа идеялар, топтық жұмыс, орындалған тапсырмалардың тиімділігі арта түседі. Сонымен қатар бұл демократтық стиль кезіндегі кемшіліктер шешім қабылдау уақыты артады, яғни шешім қабылдау процесі ұзаққа созылатын болады. Либералдық стиль түрінде минимум бақылау, максимум еркіндік болады. Басқарудың болмауы, яғни қызметкерлер өз бетінше шешім қабылдауы, жауап беруі. Тапсырмаларды орындау мерзімдерін, жұмыс тәртібін қызметкерлер тікелей өзі ұйымдастыратын болады. Бұл жерде басшы пассив болады. Орындаған тапсырмалардың сапасы мен саны төмендеуі мүмкін. Бұл либералдық стильдің артықшылығы тату ұжым болады, жанжалдар болмайды, сенімнің жоғары деңгейі болады. Бұл либералдық стильдің кемшілігіне тоқталатын болсақ, басшының беделі болмайды, өкілеттіліктердің тиімді бөлінбеуі, қиын жағдайлар туындаған кезде қызметкерлер арасында бей-берекетсіздік болуы мүмкін. Көшбасшылық стильдерінің салыстырмалы тиімділігі теориясы 4 кезеңнен өтті. Олардың әрқайсында бір тәсіл басым болады.
бірінші ол қасиеттер теориясы позициясындағы көзқарас, стиль көшбашта үстемдік ететін белгілі бір жеке қасиеттер мен қасиеттердің салдары ретінде түсіндіріледі. Екінші бихевиоралдық көзқарасқа сәйкес көшбасшылықты таңдаудың тиімділігі басшы жеке қасиеттерімен емес, оның бағыншыларына қатысты мәнері, мінез-құлық стилімен анықталады. Ситуациялық тәсіл стильдердің тиімділігі салыстырмалы және басқару тапсырмалар жағдайларында әртүрлі типтердің ерекшеліктеріне байланысты икемдігі дәлелденеді. Бейімделу тәсілі тұрғысынан алғанда басқару икемді болу керек, ал көшбасшы стилі басқарудың нақты жағдайларымен жағдайларына бейімделу қажет. Позиция неғұрлым жоғары болса, стиль вариацияларының ауқымы да кеңірек болады. Тіпті шағын топтың ішінде де көшбасшы әртүрлі адамдарға әртүрлі стильдердің қолдануы қажет болады. Таненбаум мен Шмидттің көшбасшылық стилінде қалай таңдауға болады деген еңбегінде қолданылатын стильдің 4 параметрімен анықталады деген қорытындыға келді. Бірінші, көшбасшы оның тұлғасы мен оның таңдау стилі, бағыншылар олардың қажеттіліктері, көзқарастары мен дағдылары, тапсырма орындалатын жұмыстың талаптары мен мақсаттары, ситуация ұйымда байқалатын жағдай құндылықтар болып саналады. Сонымен қатар көшбасшылық стилі топтың даму деңгейіне барынша сәйкес келетін менеджер ғана көшбасшы бола алады. Топтың дамуының 4 деңгейі бар. Жұмыс істеуге қабілетсіз және жұмыс істегісі келмейтін топ. Мұндағы негізгі басқару принципі нұсқау. Басшы қарамағындаларға мұқият нұсқау беріп, тапсырмалардың орындалуын әрдайым қадағалап отырады. Егер жұмыс дұрыс орындалмаса, менеджер қателерді атап, олардың мәнін нақты түсіндіреді және жақсарту мүмкіндіктерін көрсетіп отырады. Екінші, бұл топ қабылдаушы, бірақ жұмыс істей алмайды. Топты дамытудың бұл деңгейі үшін тарату принципі ең қолайлы болып саналады. Менеджер белсенді, үнемі жаңалық ұсынады, бағыт-бағдар береді, нұсқау береді, жұмысты әрдайым бақылап отырады. Екінші жағына ол қызметкерлердің жұмыс үлгілеріне анықтау және орнату әрекеттеріне тартады. Үшінші, жұмыс істеуге дайындау және жартылай белсенді топ. Ол үшін басқарудағы қатысу принципі тиімді болып саналады. Көшбасшы топ мүшелерінің моральдық жағдайы бақылайды, жеке қатысу сезімін ынталандырады. Ол тікелей бағыттау мен бақылауды шектейді, оқыту бағыныштыларға мәселелерді өз бетінше шешуге, оларға үлкен жауапкершіліктерді жүктеп отырады. Толық қабілеттілік және жұмыс істеуге дайын топ. Мұнда менеджер басқару принципін қолданады, өкілеттіліктерді беру, яғни биліктің көп бөлігін топ мүшелеріне береді. Күнделікті бақылауды топ мүшелері өздері жүргізіп отырады. Осымен дәрісімізді аяқтай отырып, назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі дәрісте кездескенше, қош сау сәлеметте болыңыздар.